құрметті студенттер, бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы сұйық металдар мен қождар. Сұйық металдар мен қождардың жалпы құрылымы мен сипаттамасы. Бүгінгі дәрісіміздің жоспары: бірінші, металдардың балқу температуралары, сұйық металдардың құрылымы. Табиғатта қара металлургияның көптеген металдары тотық күйінде кездеседі. Олар темір, марганец, хром, кремний және басқа да тотықтар. Тотықтардың жоғары беріктігіне байланысты термиялық диссоциация жолымен металдардың оттегіден босауы көп жағдайда жүзеге аспайды. Бұл металдарды өндірістік жағдайда кендерден тотықтандыру әдісі, яғни тотық және оттегі бе туыстығы жоғарырақ тотықтандырғыш арасында химиялық өзара әрекеттесу арқылы алады. Тотықтандыру үрдісінің жалпы сипаттамасы. Жалпы түрде металл тотығы мен тотықтандырғыш арасында реакция жүзеге асады. Яғни металл О плюс Б металл плюс ВО. Екінші, термодинамикалық талдау үшін бұл реакцияны екі реакцияны айырма түрде көрсетуге болады. Ол металл тотығының диссоциациясы және тотықтандырғыш тотығының диссоциациясы арқылы. Бірінші реакциядан екінші және үшінші реакцияны алып тастайтын болсақ, біз, яғни бірінші реакцияға қайтадан жолығамыз. Бұл сұлбада нақты механизмді көрсетпейді, тек термодинамикалық таңдаулар үшін. Гесс санына сәйкес термодинамика функцияларының қосындысы келесі тәуелділікті алуға мүмкіндік береді. Олар, яғни біз көрсетіп отқан H1 табу үшін H2 мен H3-ті алып саймыз. Сол себепті G1-ді табу үшін G2-ден G3-ті, және де ЛНК-ті табу үшін де бірінші реакцияны табу үшін екінші және үшінші реакциялық шыққан мәндер алынады. Диссоциация реакциясының тепе-теңдік константасы диссоциацияның серпімділігіне тура пропорционал. Тотықтану реакциясының тепе-теңдік константасы үшін келесі түрде көрсетуге болады. Бұндағы РПО мен РВО металл тотығы мен тотықтандырғыш тотығының серпімділік диссоциациясы. Сонымен тотықтану реакциясы тепе-теңдік концентрациясы диссоциация серпімділігінің ара қатынасына байланысты болады. Тотықтың диссоциациясы серпімділігі жоғары болған сайын, яғни оның беріктілігі аз болған сайын, тепе-теңдік константасы мәні соғұрлым көп болады. Сәйкесінше тепе-теңдік тотықтың толық тотықтануына қарай ығысады. Реакцияның бос энергиясының өзгерісі нөлден кіші болған, яғни G1 нөлден кіші болған жағдайда мүмкін. Бұл жағдай тотықтандырғыштың оттегі туыстығы жоғары болғанда жүзеге асады. Айтылған тұжырымдарға қорытындылай келе, бірінші, егер берілген жағдайда, яғни температура, ерітінділер мен газдық қоспалар құрамы, фазалардың дисперстік дәрежесі немесе металл плюс Б заттар бірде оттекке туыстыққа ие, яғни олардың тотықтарының диссоциациясы серпімділіктері өзара тең болса, тотығу тотықтану реакциясы тепе-теңдікте болады. Екінші, тепе-теңдік болмаған кезде бұл реакцияда беріктілеу тотықтың түзілу бағытына қарай жүреді. Үшінші, тотықтандырғыш ретінде қарастырылып отырған металға қарағанда оттегі туыстығы жоғары кез келген элементті алуға болады. Сонымен қатар темір тотығы қатысы келесі тотықтандырғыштарға болады. Олар кремний, күкірт, марганец, алюминий, магний, кальций және басқалары. Көбінесе металлургияда ең көп таралған тотықтандырғыш ол, яғни көмір болып табылады немесе кокс күйінде табылады. Олардың тотықтануы жалпы көміртегі термиялық немесе карботермиялық түстер деп аталады.